Қазақтың тұңғыш дикторы Зұлқия Жұматова 104 жасқа толды. 1958 жылы балалар бағдарламасына редактор болып, болам деп келген ол 37 жасында ойламаған жерден диктор атанды. 750 үміткердің ішінен Зұлқия Мұқанқызына таңдау түсіпті. Қазақ телевизиясының қарлығашы Зұлқия Жұматова 60-шы жылдарда алғаш телеарна табалдырығын аттаған, жарты ғұмырын осы салаға арнаған телеарна ардагері өткен жылы «Өмір өтіп барады, көрген түсті» атты кітабының тұсауын кесті. Белгілі журналист Сәуле Жиреншина әлеуметтік желідегі парақшасында жылы естелікпен бөлісіп, дикторлық дәуірдің дара тұлғасы жайлы жазған еді. Бүгін қазақ теледидарының тұңғыш дикторы Зұлқия Мұқанқызы Жұматова 104 жасқа толды. Тұтас бір дәуірдің таспадағы тарихын құрайтын қазақ телевизиясы мен оның бастауында тұрған тұңғыш диктордың шығармашылығы мен еңбек жолындағы ерекше сәттерін қамтып, былтырғы жыл соңында кітабын шығару нәсіп болды. 103 жасар автор өз кітабының тұсауын кесіп, көкейіндегі ой толғамдарымен бөлісті. Мұндай тарихи сәт Қазақстан түгілі әлемде болып бекен естімедім. Расымен тарихи оқиға, ғасыр куәгерінің жинағы 6 тараудан тұрады. Қазақ телевизиясының бастауындағы диктордың еңбек жолы шығармашылығы басылған. Зұлқия Мұқанқызы ғасыр куәгері. Ол Мұхтар Әуезовтің көзін көріп сұхбат алған журналист. Оны дикторлыққа таңдаған сол кездегі режиссер Шәкен Айманов болыпты. Ол уақытта даже қол жазбамен береді. Соны бір оқып шығуға шамамыз жоқ. Ол уақытта мұндай цветной телевизор да жоқ. Я бізді ауыстыратын адам жоқ. Таңертең барамыз, түнгі сағат бірдің кезінде қайтамыз. Я детский передача, жаңалықтар, саяси барлығын өзіміз жеткіземіз. Қазақ телевизиясының келбеті Зұлқия Мұқанқызы Баянауылдың тумасы. 1920 жылы 20 ақпанда өмірге келген. Оның саналы ғұмыры көрерменнің көз алдында көптің ықыласына бөленген тұлға. Зұлқия апамызды сару жас кезінде көрдім. Одан бері біраз уақыт өтті. Ғасыр жасау. Бір ғасыр өмір сүру оңай емес. Осы Қазақ телевизиясының тұңғыш қарлығаш дикторы ғой. Қазір көзі тірі Сара Омар Хатшаева деген апамыз бар. Соғыстың бәрі бір дәуірдің біздің ұстаздарымыз. Біз соғыстарға еліктеп, соғыстарға қарап өстік, соғыстардың дикторлық өнерге деген тәжірибесін көріп өстік, соғыстардай болуға тырыстық. Зүлпи апамыздың мінекей ғасыр тойы бүкіл ел болып қуанып жатыр. Артында ұрпағына тек қана жақсылық қуаныш тілегім келеді. Зұлқия Мұқанқызы отандық көгілдір экранда тұңғыш рет қазақ тілінде эфирге шыққан Қазақ телевизиясының қарлығашы. Бүгінде ол қазақ дикторларының анасы атанған. Зұлқия Мұқанқызын халық ерекше құрметтейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.